Ағай, 1000 теңге қосып береді. Хоть 10 000 теңге қоссын, апармаймын. Қоссам да. Тіпті жалмауыз деген видео көрдің ба? Қайдағы 500 теңге, братан? Внутри. Апара салшы. Такси ғой, кеп тұрмын, шығасыз ба? Қазір шығып жатырмын, брат, міне, міне. Қазір, 2 минут. Хорошо. That my mind fills up into a creature and it haunts me. Артқа отыра саласың ба, брат? Артқа отыра саласың. Мен бармаймын, ассалаумағалейкум, брат. Сау, кім барады? Мынау, апарып бере салшы, брат, екінші жақтан күтіп алады мына сумканы. Жоқ, брат, попутчик шақырып отырсың ғой, брат. А, білмеймін, Мынау брат, посылка ана ғой. Маған такси шақырып берді досым, сол өзі күтіп алады мынаны. Брат, доставка шақыру керек, мен посылка алмаймын. Брат, апара салшы енді, қазір асығып тұрмын, ол екінші машина келемеген. Интернеттен жалмауыз деген видео көрдің ба? Номеріңді айтшы, жалмауыз. 775. Түрің атасына нәлет сенің. Дальше айтшы. 203. Мысық болған айуан. Бармаймын, шын айтайын, мен посылка, передачка, күтіп алады, бүйтіп алады деген Не вообще. айырмашылығы бар, брат? Апарасың, күтіп алады, болды ғой, Ай- ақшасын ай- аласың, береді ақшасын. Қашып баратқан жоқ қой. Айырмашылығы жоқ, братан. Мен посылка тасымаймын, мен тек қана адам тасимын, братан. Тем более экономда емес, братан, попутчик шақырып отырсыңдар ғой, қазір жолда кісіге бару керекпін. Ол жағын білмеймін, брат, ана досым шақырып берді маған. Досын шақырса, досын айт, на доставка, курьер шақырсын, апарып береді, қолына береді. Мынау такси, адам тасу керек, братан. Мен шын айтайын, мен передача алмаймын. Брат, досым айтамын, оны қосып береді үстіне 500 теңге. Қайдағы 500 теңге, братан? Төлейін деп тұр 1090, неге 500 қосады деп тұрсың? Неге Е? доставка қылып бермей сал? Бермеймін, ал не істейсің ал сен мені? Басымды жұлып аласың ба, е? Апара салшы, брат, асығыс тұрмын мен, просто басқа машина күтіп Жоқ, Яндексің бар ма телефонда? Досым шақырды деп айтып тұрмын ғой саған. Сен Яндекстен ал да, досынан адрес сұра, қайда апару керек екенін. Курьер шақыр, доставка дейсің да, іште курьер дейсің. Просто қазір жаңбыр жауды и коэффициенттер жанып тұр, досын көріп тұрып специально попутчик шақырып отыр, арзан болып тұр. А, ол жағын білмеймін менде, тем более қазір простой сотка ғой, Яндекс қайдан келеді менде, брат? А? Жоқ, Сол брат. үшін досым шақырып тұр ғой такси. Братан, алма сумкаңды, Апара бармаймын. салшы, брат. Жоқ, жоқ, бармаймын мен. Уақытымды Не кетіріп жатсыздар. Не разницасы бар, апара салсай. Братан, тем более еще наличка қазір. Брат, апармаймын. 500 теңге қосып береді ғой. Брат, қайдағы 500 теңге? Қой, 1000 теңге, қой, 2000 теңге қосып берсін, апармаймын. Апара салшы, брат, мына апармаймын дейді мынау ағай. 1000 теңге, ағай, 1000 теңге қосып береді. Е, хоть 10 000 теңге қоссын, 10 000 апармаймын. Қоссам да апармаймын дейді. Доставка шақырсын. Доставка шақыр дейді. Доставка қымбат болып қалды ма деп сұрашы. А че, доставка қымбат шығып жатыр ма, не? А, не істейсің оны, отмена бересің ба или қайтадан көндіріп көрейін ба? Қазір сөйлесіп көрейінші. Көнбеймін, брат. Апара салыңызшы, брат. Хоть 10 000 теңге, хоть 100 Апармайсыз доллар. ба онда? Апармаймын, чисто. Құрметті әріптестер, таксиде жұмыс істесеңіздер, таксидің тарифтерімен посылка алмаңыздар, достар. Түсіндің ба, е? Адамдарды сөйтіп үйретпейік, үйретпейік. Доставка шақырсын, курьер шақырсын. Жұмысыңды біл. Таксисің ба, сол жерде айт, е, мен доставка емеспін деп, е. Неменеге тасып келдің мына жерге? А? Мен тасымаймын де. Тасымаймын деп айт доставканы. Мен тек только адам тасимын деп айт, е. Түрің атасына нәлет айуандай болған. Сорлы неме, дірілдеген қарасай бұны.